кейінгі уақытта енді көбінесе поэзия кітаптарын оқып жүрмін, енді өзім ақын болғаннан кейін. Ал негізінде прозаны да көп оқимын. Прозаны әлем классиктерін қарап оқуға тырысамын. Өзіміздің қазақ әдебиетінің классиктерін кейінгі осы жазып жүрген әңгімелерді де мүмкіндігінше назардан тыс қалдырмаймын. Әңгімелерді кейінгі шығып жүрген мына прозалық жастардың еңбектерінде қарап жүрмін. Поэзияны да әсіресе енді өлеңді өте көп оқимын, шынын айтайын. Егер де кітап оқимын десем, соның 90% поэзия шығар. Ал енді кітап оқу менің бала кезімнен басталған хоббиім. Ол себебі малды ауылда өстік бала кезімізде, сол кезде қоз бағамыз, қой бағамыз енді тауға шығып, сол кезде кітап оқимыз көбінесе. Себебі ен далада емін еркін тыншықта кітаппен дос болу деген нәрсе ондай ләззат ол жер бетінде жоқ. Ол кітапханада оқып отырып оқығанның өзі де ондай ләззат бере алмайды. Далада, таза ауада, таудың басында талай кітаппен сырласып болдық қой енді. Мен алғаш мысал айтайын, бала күнінде Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мозылдар» деген романын тауда жүріп тауыстым. Менің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіндегі махаббатымды оятқан сол роман десем болады. Себебі романның ішінде сол жердегі студенттердің өмірі қызықты, өмір, студенттердің жатақханадағы немесе жаңағы сабақ уақытында қызықты оқиғалар баяндалады. Кез келген оны оқыған адамның сол махаббатын оятады. Сондықтан мен сол кейін сол арман мен сол Әл-Фараби атындағы университетке барып сол жерде оқыдым. Оқуға түстім мысалы үшін. Соған жаңағы махаббатымды оятқан сол роман еді. Мысалы, Мұхтар Мағауиннің «Аласапыран» романында сол тауда жүріп оқыдым. Хамза Есенжановтың «Ақжайық» трилогиясын, кейін оның «Жүнісов трахикаясы», «Көп жылдар өткен соң» деген жалғастар бар, бәрін сол тауда кәдімгі қозы қой бағып жүріп оқып шыққан менің шығармаларым еді. Оның сыртында да көптеген шығармалар оқыдым. Енді Сафон Шәмерден «Ине ішін», басқа енді Ғабит Мүсіреповтің «Ұлпаны» деген сияқты осындай үлкен-үлкен романдарды, кімнің Сәбит Мұқановтың «Ботагөзім» мысалы. Сол таудың басында таза ауада оқыған романдар. Мүмкіндігінше жаңағы классиктердің шығармаларын оқуға тырысамын. Жаңағы репутация, пікір жақсы, ол кісілер жайында пікір жақсы болса, әркімнің енді әр жазушыға берілетін баға әртүрлі ғой енді. Мен сын мақалаларды көбірек оқимын. Сыншылардың сонда көп айтылады ғой, тілі жақсы немесе жаңағы оқиғаны жақсы баяндайды, келтіреді әртүрлі. Енді жазушының стилі жақсы деген сияқты қырлары айтылады, соған байланысты таңдап қарап оқимын және өзім содан ғибрат аламын. Мысалы, Оралхан Бөкейді мен бала кезімде шын айтқан кезде мен оқыдым деп айта алмаймын. Оралхан Бөкей негізі мен бала кезімде біздің үйге келген. Біздің әкеміздің ағасы Ерғазы Рахимовтың жазушы болды. Сол кісімен дос болды, ол кісі шәкірт сияқты болды, қасында десіп келіп жүретін ауылға. Бірақ мен енді ол кісіні журналист ретінде таныдым да, былай шығармаларын жаңа керемет жазушы деп білмеппін ол кезімде. Бірақ кейін сол кісі жайында көп сын мақалаларды оқыдым. Ол кісі жайында айтылған көп пікірлерді тыңдадым да, кейін шығармаларын оқып барасам, шындығында да бір ерекше, бір сондай бір ғажап жазушы екен. Біздің бүкіл қазақ даласындағы жазушылардың барлығы социалистік реализм соңынан жүрген кезде ол кісі басқаша бағытта кеткен, кәдімгі европалық әйгілі ағымдардың, әйгілі дәстүрлердің ізімен жүрген сондай бір керемет жазушы екен. Соны оқып түйсіндім, мысалы Оралханға қатысты. Қалихан Ысқақовты, мысалы Қалихан Ысқақовты маған көбі айтатын, тілі керемет деп. Қалиханды оқыған адамның тіл байлығы дамып кетеді, себебі өте көркемді зат тілі. Шындығында да Қалихан ағамыздың шығармаларын оқыған кезде мен ол кісінің сол тіл кестерлігіне, көркемдігіне, жаңағы суреткерлік шеберлігіне шын сүйсіндім мысалы. Соған қарағанда мен көбінесе жазушысына қарап шығармасын оқитын сияқтымын. Бірақ дегенмен де кейбір көзіме түсіп қалған шығармаларды шолып қарап шығамын. Соның жаңағы басынан бастап жаңағы еніп оқып кететін болсам, соңына дейін оқып шығамын. Ал енді негізінен классиктерді көп оқимын. Жаңа айттым, бала кезімде сол қолыма түскен кітапты оқитынмын мына кезде. Ол кезде енді бала болдық, себебі тауда жүреміз көбінесе. Жаз кезінде әсіресе ішіміз пысады, сол кезде кітаппен дос болдым да, қолыма қай кітап түседі, бәрін оқи беретінмін мына кезде. Сол кезде енді мен қазір біраз тіпті кейінгі уақытта жаңағы ұмытып та қалыппын кейбір авторларды сол кезде оқыған. Ал енді қазір талғаммен қарап оқимын. Қазір шындығында да мысалы Мұхтар Мағауин не жазды екен деп бағып қарап отырамын. Соңғы жылы немесе жаңағы қазір Төлен ағалар, Әбдіковтер мысалы классиктер, Рахим аға, Тарази мысалы деген сияқты осы классиктердің не жазып жатқандарын қарап отырамыз, әдеби процесті, әдеби дұрысты. Енді өзім де бір жағынан филологпын ғой енді. Филологпын, журналистикада қазір жұмыс істеп жатырмын. Сондықтан жаңағы ол менің бір жағынан кәсіби міндетім. Екінші жағынан өзімнің де рухани ләззатты сол кітаптан аламын. Сондықтан ал поэзияда да поэзияда мен көп қазір оқып жүргенім Исраил Сапарбаев ағамызды оқып жүрмін. Ол кісінің біраз кітаптарын қазір ақтарып қарап шықтым. Күләш Ахметова апайды қазір оқып жүрмін. Кейінгі жастарда қараймын енді. Осы мына кейінгі уақытта біздің осы Несіпбек Айтұлы ағамыз керемет өлеңдерін жариялап жатыр. Несіпбек ағам былай да өз кітаптарын оқимын. Бірақ енді кейінгі мынау
әлеуметтік желілерде оқса, кәдімгі поэзиямен бізді сусындатып көміп жатыр. Оны да күнделікті оқып отырамын. Жалпы енді қазір оңайлап кетті ғой. Қазір кітап оқымасаңыз да шығарманы, поэзияны көбінесе әлеуметтік желіден оқуға болады. Себебі ақындарымыздың көбі жаңа өлеңдерін жариялайды. Әлеуметтік желі сайттарда соны қарауға болады. Ал енді прозалық шығармаларды әлеуметтік желіден оқи алмайсың. Кейбір шағын әңгімелер болмаса, романдарды, повестерді міндетті түрде кітапты қолыңа алып оқымасаң, ол бағындыратын бағына қоятын биік емес. Басында мен айтысқа шықтым ғой. Айтысқа шыққан кезде де бір көркем сөз іздейміз, кестелі сөздер іздейміз. Халыққа бір көркем сөз айтқымыз келеді. Себебі мен басында өзім менің замандастарым бәрі сондай болды. Өз бір кестелі сөз айтуға құмар болды. Білесіздер, ол жаңағы Меліс Қосынбаевтар, Мәмітжан Тазабек, Аманжүл Әлтай, Бекжан Әшірбаев, Аманғазы Кәріпжанов деген ақын болды, Серік Қалиев. Осы ақындардың барлығы бір көркем сөз айтуға бір бейім ақындар еді. Соларға мен қатты жаңағы солардың ортасында жүрген деген соларға қатты бір былай айтқанда еліктеп мен үлкендеріне. Ал енді замандастарыма солармен бір қанаттас жүргім келіп көркем тіркестерді көп іздейтін мен. Сол кезде қарап отырсам көп мен жаңағы кітапшаларым бар, блокноттарым. Соның ішінде ылғи кестелі тіркестерді жазып қояды екенмін. Мысалы Оралханның шығармасын оқып отырсам ішіндегі бір өзіме ұнаған теңеулерді, бір метафора, образдарды алып міндетті жазып отырамын. Сол мүмкіндігінше жаңағы соны айтыста пайдалануға тырысатынмын бұрын. Енді айтыс деген сондай өлең сондай публицистикалық өлең, соның арасында көркемдеп отырып, ойды жеткізу, қоғамдық мәселелерді қозғау, қарсыласпен қарпысу, шарпысу деген сияқты. Осы мәселеге келген кезде сол көркемдік тіркестерді көп пайдаланатынмын. Ал енді шындығын айтқан кезде сол жинаған қазына маған көп пайдалы болды. Себебі енді поэзия жазған кезде де, немесе кейбір әдеби мақала жазған кезде де сол тіл байлығы керек қой адамға. Тіл байлығы басты орында тұру керек. Ол енді әрине мақаланың жаңа өзектілігі, оның жаңағы ішінде болатын дәлелдер, басқа дүниелер бөлек та, енді тілің көркем болса, ол мақала жақсы оқылады. Сондықтан жаңағы осы астын сызып оқу әрбір сөздің. Соның кейін жаңағы бір кітапшаларға, блокноттарға жазып алу менің әдетімде болатын. Енді қазір жоқ, қазіргі уақытта. Бұрын мен көп жылдар осыны жаныма серік еттім. Енді қазіргі оқып жүрген шығармаларымды көбінесе жаңағы оқимын. Ойыма жаңағы түскен жақсы дүниелерді телефонымдағы заметке деген бөлім бар ғой, жаңағы ол да сақтап қоятын. Соны жазып қоямын. Себебі қазір телефон үнемі қолымда, жаңағы оңай блокноттан көрі. Блокнотты алып жүр қиын, телефон қалтамда алып қарай саламын. Кейбір өзіме қажетті жағдайларда, мысалы ел алдында шығып сөйлейтін уақыттарда керек ойларды немесе бір тұсқиылдан бір былай айтқан кезде ойламаған жерден бір айтыстырып оқып болады кей кезде. Бір тойлардың үстінде басқа бір жерлерде мысалы немесе бір айтыстағы барып отырғанда қолқа сақ болады сенде шығып айтыс деп сол кезде қарап жіберемін. Қандай ойлар айтуға болады. Енді әрине қарсыласыңа айтса бересің, бірақ ортасында бір ойлар айту керек қой енді. Халыққа бір жағымды, жақсы әлеуметтік мәселелер қозғап, немесе жақсы жағымды сөздер айтып, халықты бір рахатқа бөлетін, ләззатқа бөлетін сөздер керек қой. Сол кезде сол өзімнің қойын кітапшам, қазір телефоным менің. Соны қарап жүремін де, қарай шығып айта беремін. Электронды кітаптар дегенде енді көп тұтынамын деп өтірік айта алмаймын. Мен көбінесе енді бұрынғы уақыттың адамы ғой, мен қағаз кітапты қарауға тырысамын көбінесе. Енді электронды кітап дегенде мен көбінесе қарайтыным әлеуметтік желілерді көп қараймын. Facebook деген әлеуметтік желі бар ғой, жақсы енді. Ол жерде бүкіл жазушылар бар сол жерде. Бүкіл жаңағы зиялылардың көп сол жерде отырып өлеңдерін жариялайды, шағын әңгімелерін шығарып қояды сол жерге. Сын мақалалар, мысалы Амангелді Кеңшілік ағамыздың анау қазір Еуропа әдебиетіне бірінші жазып жүрген сын мақалаларын бәрін қарап отырып оқып отырамын мысалы үшін. Осы мына Ұлықбек ағаларымыздың енді басқа енді қазір жазушылардың көбі өздері Әлібек Асқаров ағамызды кейін кезде өзінің көп әңгімелерін сол Фейсбукқа жариялайтын болып жүр. Жаңа айтып отырмын, Несіпбек ағамыз мысалы өзінің поэзиясын қазір поэзиямен көміп жатыр. Дүрсін ағамыздан соны жариялап қояды. Енді ондай енді көп енді біз кейін жас ақындар, аға буын, марқұм Аманхан Әлім ағамыз да сын мақалаларын, өлеңдерін жариялап отыратын. Бәрін жібермей, қалт жібермей қарап отыратынмын мен. Оқимын. Серік Ақсұңқарұлы ағамыз да осы Фейсбукта отырады, өлеңдерін жариялайды. Енді сол кісілердің барлық шығармаларын қарап оқып отырамын. Енді жаңағы электронды кітап оқымасам да, сол электронды кітап оқығанда қолым телефоннан немесе компьютерден қараймын. Енді жалпы біз университетте сабақ бергеннен кейін электронды оқулық деген бізде бар, оны біз пайдаланамыз. Мен өзімде электронды оқулығым бар шетел әдебиетіне қатысты. Оларды пайдаланамыз. Енді негізінен көбінесе менің досым қағаз кітап. Егер де бір поэмалар жазып жатсам, осы қазақтың қазіргі негізгі әлеуметтік мәселелерін қозғағым келеді қазір енді. Біздің проблема неде қазір? Қазіргі уақытта біздің ұлттық құндылықтарымыздың түгенделмей жатқандығы осы мәселелерде. Мысалы жастарымыз қазір енді қала мәдениеті келіп жатыр ғой. Қала мәдениеті келгенде қала әдебиеті келеді. Бұл Европада өткен үдеріс, процесс қой енді. Бізде де сол келе жатыр да. Сол кейін келешекте ол қала мәдениеті келгеннен кейін, мысалы айталық, мен бір кәрістің ғалымымен сөйлестім.
сол кезде айтады да, біздің керемет мәдениетіміз бар еді дейді. Сонда кейінгі келген қала мысалы қазір бір топтарға қарсы болдыңыз ғой, бір эстрадалық топтарға. Соларға еліктеп жүр деп. Мысалы бір актерлардың бір жастарымыз еліктеп жүр. Сол айтады, ол да бізде жоқ еді дейді. Басқа жақтан келді, біздің мәдениетіміздің күлталқанын шығарды дейді. Мен де уайымдаймын дедім. Сонда мәселе қазір жастардың ішінен шығып жатыр. Қала мәдениетке келсін, бәріміз қалада тұрамыз қазір. Мысалы менің пікірім басқа, мен баламның пікірі басқа. Себебі балам қалада өскен, тас қалада. Мен ауылда өскенмін. Енді сол балаларға мүмкіндігінше солардың ұғымындағы дүние жасап, оқитындай. Біздің ұлттық салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді, тарихымызды насихаттайтын шығармалар жасасам деп армандаймын. Шынымды айтайын, мен Жұматай Жақыпбаев деген ақынды өте қатты жақсы көремін. Бала кезімде сол кісіге қатты еліктедім. Өлең жазуда менің өлеңім стилімде де байқалып тұратын шығар. Жұматай деген кісіні көрген жоқпын. Мен барған кезде ол кісі қайтыс болып кетті Алматыда. Бірақ оны жаңағы пір тұтатын, ұстаз тұтатын ақындар өте көп. Жұматайдың қағанатынан шыққан. Мен де өзім солардың бір өкілімін деп санаймын. Себебі мен Жұматайды көрмесем де, соның шығармасымен өзім тәрбиелеп шықтым. Мысалы, жаңағы Мейірхан Ақдәулет ағаларымыз мысалы, кеше ғана Аманхан, Бауыржан Жақып ағай, Гүлнар Салықбай, Сейсенғұл Жақыпбек мысалы, Жұматай Жақыпбаевты өздеріне ұстаз тұтатын, солдың қасында жүрдік. Басқа көп ақындар сол замандағы енді. Нұрлан Мәукенұлдары, сол кездегі кімдер, Қайрат Әлімбек, тағы қазақтың сол кезде мықты-мықты жас ақындары болды, соның бәрі Жұматай ағамыздың қасында жүрді екен бірлесіп. Мен енді ол кісінің қасына ілесуім бақытым маған бұйырған жоқ. Бірақ дегенмен сол өлең арқылы, поэзиясы арқылы мен сол кісіні көп жаңағы үлгі алдым. Себебі өте көркем, сосын бір өте ерекше креатив дейміз ғой енді былай айтқан кезде, ойлары бір адамның ойына келмейтін дүние. Сол білімді өте, өлеңдердің ішінде білімі көрініп тұрады. Кезге жаңағы теңеулері, мысалдарының өзі өлеңнің ішінде мысал беріп отырады мысалы. Ганжави жазған жырдағы қызбен аттасаң адам, ол Ганжави деген кім екен іздеп кетесің. Ол Низами екен ешкім білмейді ғой. Сондықтан былай қараған кезде кімнің Жұматайдың өлеңі өстіп адамды білімге тәрбиелейтін сондай бір мықты ақын еді. Сол кісінің кітаптарын мен үстеріме үнемі қойып қоямын. Балаларымды енді шынын айтайын қалаң балалар ғой. Қалаң балалар болғасын олардың тілдері қиын. Мен кішкентайда 5 жастағы қызым бар. Түнде мен ертегі айтпасам ұйықтамайды. Міндетті түрде ертегі айтамын, ертегінің ішінде кейіпкер ретінде өзін қосады. Оның ең қызығы ол жаңа өзі болмаса кейіпкерлердің ішінде ол ертегіні қабылдамайды. Бірақ енді ертегіні жақсы көретін мен жаным сүйсінеді, ертегі айтыңыз дейді. Сол ертегі айтамын, ертегі деген 5 жырын айтты дейді. Шешесі 5 жырын айтты, соң барып ұйықтайды. Қазір 5-ке 6-ға келетін жақында. Ал үлкен балаларыма да мен көбінесе ертегіні енді жас кезімде айттым айтпадым есімде жоқ, бірақ менің үлкен қызым ертегі жазды. Көп мына республикалық журналдарға өзінің ертегілері жарық көрді, біраз өзінің фантазиясы мен өзінің жаңағы қиялы мен сөйтіп жазды. Бірақ қазір енді ол ертегі жазып жүрген жоқ, қазір енді мына кішкене сурет саласында ден қойып жүр, қазір суретші, жақсы сурет салады, дизайнер боламын дейді, сондай арманмен жүр. Енді ұлым да негізінде осы әдебиетке жақын, тарихи жаңағы еңбектерді оқыған жақсы көреді. Үйде отырған кезде үнемі осы қазақтың тарихынан пікір таластырып отырады менімен. Маған сұрақ қояды да, және менің пікірімді біледі, жоқ сіздікі дұрыс емес. Ол былай болған мысалы Сұлтан Бейбарысқа қатысты, Шыңғысханға қатысты, Абылай ханға қатысты, кез келген жаңағы Абайдың өміріне қатысты, Құнанбайға қатысты өзінің пікірлерін айтып, содан кейін менің жаңағы қателерімді түзеп отырады кей кезде. Жоқ сіздік олай емес, өзің оқығандармен салыстырып. Менің мүмкін енді мен де кей жерінде енді пікірімді айтқан кезде мүмкін қате шығарып пікіретін шығармын. Менің енді мүмкін пікірім ескі шығар. Ол өзінің жаңа ойымен, жаңа заманы пікірімен ол былай деп айтып атады. Мен оны жаңа бетінен қақпаймын, дұрыс деймін. Әрине сен жаңасың, мен ескімін деп айтамын оған. Сенікі дұрыс. Сондықтан осы бағытында танба, оқи бер. Адамда қателік болады. Көп оқыған адам, көп жұмыс істеген адам қателеседі. Ал енді қателікті, қате екенмін деп оны тоқтап қалатын болсаң, онда сенің жұмысың алға жүрмейді. Сондықтан оқи бер, дамыта бер деп айтамын. Иә, пікірталас жақсы көреді. Балаларым сондай менің. Кітап оқу ешқашан құндылығын жоймайды. Кітап оқу құндылығын жойған уақытта адамзат жер бетінен жойылады. Адамзат ол кезде жер бетінен жойылуға емес, бірақ азып тозып жабайы халге түседі. Енді электронды кітаптар көбейіп жатыр әрине, бірақ электронды кітаптың өзінің де зияны бар екенін байқап отырмыз ғой. Адамның көзіне, басқаға. Сондықтан қағаз кітап деген нәрсе ол кітапханалар жер бетінен жойылып кетпеген кезде тұра береді. Менің ойымша кітапханалар ешқашан жойылмайды, жан тұрады. Және қағаз кітаптың құндылығы ол қашанда жоғары электронды кітаптан көрі. Енді әрине электронды кітап сақтау, жинастыру оңай шығар, бірақ енді мен өзім дағдымда электронды кітапты оқығаным бір қағаз кітап оқыған маған оңайырақ. Қағаздан қарап оқыған. Сондықтан келешекте қағаз кітап бола береді. Бұл электронды жүйенің қаншама саты дамып кетсе де бәрібір қағаз жойылмайды деп ойлаймын өзімнің пікіріммен. Бірақ енді оны болашақ көрсетеді. Бұл мен ешқандай Нострадамус емеспін болжайтын. Бұл менің өз жеке пікірім. Кітабымды өзіммен бірге арқалап жүретін қазақпын. Анау 2001 жылы Алматыдан Астанаға көшіп келген кезде өзіме бүгін ілесіп келген 5-6 қап кітабым болатын. Мен ең бірінші келген кезде шынымды айтайын Айбек Халидтің үйінде тұрдым ақын. Досым ғой енді. Соның үйінде кітаптарым тұрды. Ол жерде енді біраз кітаптарым қалған Айбек айтып жүретін кітаптарым қалып қойды.
Her jerde student kезimde жатаканада китабым көп болатын. Ол да жаңа көшкөн кезде энди бәрін әкете алмай қалып қойған кітаптарым бар. Шимашыйды. Біз жаңағы біздің қатардағы жігіттер осы Дәулеткерей Кәбұлы бәріміз қатар оқыдық қой, кітап жинаумен айналысатынбыз екеуміз жаңағы. Ол Дәулеткерейдің үйінде кіріп кітапханасы болатын. Оның кітап менікінен де көп болатын. Әлі де солай. Мен де үйде қазір өзімнің кітапханам бар. Енді ол жерде бір 2000-ға жуық кітап бар шығар деп ойлаймын. Мыңнан асады ол. Санап көрген жоқпын, бірақ та жаңағы үйде екі үлкен кітап сөрем бар, ол толып тұр. Артығы мен және аузым бұрыннан шығып. Сонан кейін балконымда үлкен бір шкаф жасқан оның үстінде толған кітап. Сонда мен есептеген кезде енді сол 2000-нан аса, сол 2000-ға жуық кітап бар шығар деп ойлаймын енді. Көбін таратып беріп жатырмын жұртқа. Жаңағы достарыма, қажет сынған адамдарға жаңа беремін. Бір үйге қонаққа барған кезде кітап сыйлаймын мысалы. Мен осы жерде Жәмила деген курстасым бар, Манапбаева, Мұхит Ықылас деген жігіт бар. Сонда мен баласының бірнесін шақырдым, сол кезде барғанда мен кәдімгідей әлем классиктерінің кітабын апарып сыйладым. Ол жерде 20 томға дейін. Мысалы сөйтіп жаңағы бар кітаптарымды сыйлап отырамын арасында. Енді мысалы ондайлар көп, мен кітаптарымды сұрап алатын, сыйға алатын. Енді Абай жолының бірнеше несі тұр, анау баяғы 95-ші шыққан қара кітап та, кейінгі шыққан жасыл кітап та, Абайдың Абай жолының ескі ана баяғы 2 том болып шыққанда барлығы менің үйде бар. Сондықтан енді классиктердің, әсіресе қазақ әдебиеті классиктерінің шығармаларын барлығын жинап отырсам. Әркімнің талғамы әртүрлі ғой енді. Мына кітапты оқы деп айтуға болмайтын шығар деп ойлаймын, бірақ негізінен әрбір қазақ, өзін қазақпын дейтін азамат ол Абайды оқу міндетті. Бейінді Абай жылы ғой. Абайдың шығармаларын, себебі Абайдың шығармалары үлкен тәрбие мектебі. Бұл тек қана жаңағы бір әдеби шығарма емес, үлкен тәрбие мектебі. Адам тәрбиелейді, ойландырады, толғандырады. Ұлтының болашағын, халқының болашағын ойлайтын адам Абайды оқыса, ол жаман болмайды деп ойлаймын. Екінші, Абайды оқығаннан кейін әрине Абайдың ғұмырбаянын, Абайдың ғибратты өмірін білу үшін Абай жолы романын оқу керек. Енді Абай жолы романындағы кейбір дүниені ескерген деген сияқты қазір айтып жатыр ғой енді. Мысалы әке мен баланың арасындағы мәселе, мысалы өткенде жаңағы Бауыржан Момышұлының пікірін шығарып жатыр барлығы. Сол кім Мұхтар әбей түсінген жоқ, Құнанбай деген ол қазақтың Грозный еді, оны жаңа жаман қылып көрсетті деген сияқты. Ол жерде енді көркем шығарма болғаннан кейін әрине ол жерде бірінші орында Абай тұр. Абайдың шығармасын, Абайдың тұлғасын көрсету үшін енді заманның ағымен жазған шығарма мұқан. Бірақ осы ана кімнің Түргеневтің Атсы Идети деген сияқты әке мен баланың арасында проблеманы сол жерде көрсеткен ғой енді. Ол жерде мүмкіндігінше жаңа Абайдың өмірінен ғибрат алу керек осы шығармада. Бірақ Құнанбайдың да астыртын жаңа тұлғасы керемет астыртын берген Мұхтар әбей басқақтап тұр ол жерде. Ешқандай төмендеп қалған жоқ. Енді Абай жолын, Абайды оқыған адамдар ол кейін әрине кейінгі мысалы мен өзім жақсы көретін ақын Мағжан. Мағжан Жұмабаевты мысалы. Қандай ғажайып ақын адамды. Сондай бір оқыған кезде ләззат аласың, бір рахаттанасың Мағжанды. 20-шы ғасырдың басындағы Жүсіпбек Аймауытовты мысалы. Қандай керемет жазушы. Бейімбет Майлинді мысалы қараңызшы. Міне осындай біздің ақын жазушыларымыз бар. Кейінгі біздің классиктеріміз, қазіргі классиктеріміз. Кез келген оқуға болады. Негізінде кітап оқитын адам өзі біледі не оқитынын. Сондықтан мен енді Бәленбек кітап оқыңдар деп айтпаймын, жалпы кітап оқыңыздар деп айтамын. Қазақтың керемет сөзі бар ғой. Ұлың өссе, ұлың жақсымен көрші бол, қызың өссе, қызың жақсымен көрші бол деген. Бұл жерде орта деген мәселе. Жаңағы балаң кіммен араласып жүр деген дүниеде. Мысалы мен қарап отырамын, мысалы менің ұстазым Ырымғали Нұрғалияға. Ырымғали Нұрғалияға кімдермен дос болды дегенде. Қараңыз, Мұхтар Мағауин, Әбіш Кекілбаев, Төлен Әбдіков, Фаризон Қарсынова, Сейіт Қасқабасов, Сұлтан Оразалин мысалы, Қоғабай Сәрсекеев. Енді көп енді жаңағы Төлек Тілеуханов, Болак Шайкенов мысалы ағаның бір класта оқыған жаңа ортасы, бір курста оқыған ортасы қарап отырсаңыздар, қандай мықты ортада тұлға болып шығуына. Мысалы Тұрсын ағалар, Тұрсын Жұртбай ағаларының ортасын қараңыздаршы. Жүрсін Ерман, Тұрсын Жұртбай, Несіпбек Айтұлы, анау жаңағы Сәулебек ағамыз, Намазалы Омашев, өз бір қатар жүргенше баяғы анау Асқар Егеубаев марқұм ағамыз. Оның мықты мықты азаматтар мінекей адамды тәрбиелейтін тұлға қылатын бірінші ортасы. Бірақ осы ортаға жету үшін, ілесу үшін міндетті түрде кітап оқуың керек. Ол орта несімен мықты? Сол кітап оқитын азаматтар. Сол ана Мұхтар Мағауин мен деген романын өзің оқып отырсаңыздар, сол бәрі бір бірімен кітап оқумен жарысқан ғой енді сол замандағы адамдар. Жаңағы біздің ұстазымыз Сапархан Мырзабек деген фонетика ғалым болған профессор фонетика саласының. Сол кісі айтатын, сол Мағауиндер мен Әбіш ағалармен қатар оқып, сонда айтатын, бәріміз жаңағы бір нәрсеге дауласқан кезде кітап оқып келеміз дейді. Соң жаңағы сол кітап талқылап дауласқан кезде Мұхтар Мағауин жаңағы орындықты қойып, сол орындықты шығып мен білемін деп айтатын дейді. Көрдіңіз бе қандай тұлға болып шықты үлкен жазушы болып. Енді мысалы айтқан кезде бұл тек жазушылардан, саяси қайраткерлер болсын, басқа салада болсын, міне осындай азаматтар мықты ортада жүріп пікірлесетін, Абайдың қара сөзінде бар ғой,
Ғылым іздеу ме? Ғылым деген нәрсенің өзі пікірлесіп, сол теңдерде сөйлесетін адам болмағасын ол да күйік деп. Сондықтан жаңағы өзіңнің ортаңда, өзіңнің теңдерде сөйлесетін азаматтар болған кезде сен өсесің, дамисың. Сондықтан мен тұлға болып қалыптасқан азаматтарға айтатыным, ол ең бірінші отаншыл болу керек. Отаншыл болғанда ұлтшыл деп айтқан кезде қазір ұлтшыл деген қашамыз ғой. Сен өзің қазағын жақсы көру керек. Басқа жек көру емес ол. Өзің қазағын жақсы көрсін. Екінші жаңа кітап оқу керек. Үшінші жақсы ортаға түсу керек. Жақсы ортаға. Сонан кейін жақсы білім, жақсы жар. Мен үш үлкен мектептен өттім. Ол бірінші Тұрсынбек Кәкшұлының мектебі. Профессор әйгілі. Сол кісі мен Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінде оқып жүрген кезімде жетелеген, жетектеген, ғылым жолына қарай бағыттаған Тұрсынбек аға еді. Мен магистрлік жұмысым жетекшісі болды. Студент кезімде өзінің ақыл кеңесін берді. Қасын ертіп жүрді. Кейін ғылыми жолға мені бағыттап ғылым кандидаты қылған Рымғали Нұрғали академик. Енді ол кісі мен айтқан кезде ұстаздарым үшін дегенде сол мені дұрыс жолға бағыттап салған сол кісі болды. Тұрсынбек ағаның кезінде бала болдым жас. Рымғали аға сол қалыптасқан кезімде қасын ертіп жүріп мына бағытын дұрыс деп бағыттаған ұстазым еді. Кейін енді академик Сейіт қасқа бастым. Сейіт ағаның қасында мен 7-8 жыл үзбей жүрдім. Сейіт ағаның үйренгенім көп. Сондықтан жаңағы үш ұлы ұстаздан тәлім алдым. Оған жаңағы ешқашан да жаңағы өкінбеймін. Осындай ұстаздарым болғанына оларды мен құрметтеймін, әрдайым бас иемін. Өмірім өкінбеймін. Енді ұстаздарға өкінбейсің ғой енді. Ондай ұстаздар әрине екінің бірінің маңдайына бұйырмайды. Өмірім өкінбеймін. Осындай ұстаздарға маған бұйыртқан. Өмірімді жаңағы мағыналы қылған ұстаздарым үшін мен мақтан етемін әрдайым.